Жайық өзенінің Орынбор облысы тұсындағы тәуліктік көтерілу деңгейі 25 сантиметрді құрады. Ирекла қоймасынан тасталып жатқан су көлемі де мол. Осыған байланысты Жайық өзен арнасынан асып, елді мекендерді су басу қаупы төніп тұр. Кейбір тұрғын жайларды су шайып та кетті. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінде өткен брифингте сала басшылары қазіргі ахуал туралы баяндады. Тақырыпты тілші толықтырады. Бүгінгі таңда қазсушардың қарамағында су қоймаларында орташа толтырылуы 71% немесе 393 миллион текше метрді құрап отыр. Филиал мамандары Ресей Федерациясының Орынбор және Саратов облыстарын су шаруашылық қызметкерлерімен ақпарат алмасып, су деңгейінің көтерілуін бақылауға алуда. Ағымдағы жылы максималды судың тасталу секундына 550 текше метрге жеткен болатын. Қазіргі күні Ирекла су қоймасына Жайық өзеніне су тастау мөлшері өзгеріссіз. Секундына 1670 текше метр деңгейінде сақталуда. Ресейлік әріптестермен су шаруашылығы жағдайы бойынша ақпарат алмасып отырады. Енді ресейлік әріптестерінің мәліметі бойынша бүгінгі таңда Қара өзенінде орналасқан приөзен су қоймасы ол Саратов облысы. Батыс Қазақстан облысына секундына 114 текше метр су тасталуда. Максималды бұл көрсеткіш ағымдағы жылы 550 текше метрге жеткен болатын. Қазіргі уақытта Қара өзеніндегі су тасқынының мөлшері азаюда. Осы апта немесе келесі аптаның басына қарата тасқын суының тоқтауы күтілуде. Дей тұрғанымен су тасқыны саябырсығанымен арқаны кеңге салуға әлі ерте. Облыста 9 елді мекенге баратын жолды су шайып кеткен. 581 тұрғын үй мен 427 саяжай учаскелерін су басты. Ең бастысы адам шығынына жол берілген жоқ. Облыс бойынша 71 автожолдарда су шаю орын алды, су басу. Және де сонымен қатар 60 автожолдардың 60 учаскесінде су шаю орын алған. Бүгінгі таңда 9 елді мекен қатынассыз қалып отыр. Ол жерге алдын ала жаңағы азық түлік қоры жаңағы жеткізілген, қосымша да жеткізілуде. Атап айтар болса, су басқан елді мекен тұрғындарына түсінік жұмыстары жүргізіліп, гуманитарлық көмек жеткізіліп берілуде. Арнайы құрылған штабта ақпарат алмасылып, қажетті іс-қимылдар атқарылып жатыр. Төтенше жағдай жою жұмыстарына 4251 адам жеке құрам, және де 954 бірлік техника, және де 95 жүзу құралдары, 332 мотопомпа, және де 3 әуе көлігі жұмылдырылды. Бүгінгі таңда бақылауда тұрған нелер бойынша айтатын болсам, Орал қаласы бойынша Орал Жайық өзенінің су көтерілуіне байланысты жаңағы не бар, қауіп бар. Қазіргі таңда су басу қаупі бар аумақтарда инженерлік іс-шаралар жоспарға сай атқарылуда. Топан судан зардап шеккен аудандар мен облыс орталығында бұл жұмыстар қарқын ала түсті. Лоқпан Елеу, Талғат Мұратбай, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.